Сәлем достар, алдында уәде еткендей, анашымның асқабақтан жасалған күлшесінің бүгін толықтай рецептін сіздерге көрсететін боламыз, бірге дайындайтын боламыз. Сондықтан алдын ала ескертіп кетейін, осы видеоны алдын ала сақтап алыңыздар және лайк басуды, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Анашымның еңбегі үшін пікір қалдырып кетіңіздер. Мам, ең бірінші не істеу керек? Мынаны ыдыстың ішіне мамам не салды? 250 грамм май салды. Енді дрожжды алдын ала жылы сүтке қантпенен жібітіп аламыз, тезірек көтерілу үшін. Оған азғантай ұн қоссаңыз тез көтеріледі. Мамамның секретін енді білдім. Мен осы уақытқа дейін білмеппін. Қантпенен сүт, жылы, дрожж и ұн. Неше литр жылы сүт? 1 литр, осының жарымын құямыз. Жарты литріне біз бұның қаймақ саламыз. Сонда жұмсақ әрі мақтадай болады. Бұл нәтиженің қаймағы. Сармай өзі ереді. Сармай өзі ереді, сүт жылы. Комнатный температура болу керек сармай, иә? Енді бұл жылғанша, ерігенше тұра-тұрады. Келесіміз мұны жұмыртқаға көшеміз. Жарты порция істеп отырмыз. Сондықтан 10 жұмыртқаның орнына 5 жұмыртқа аламыз. Енді жұмыртқаның дәмі шықпас үшін мен нан содыменен уксусты қолданамын. Неше? Қасық? Бір қасық қасық. Кішкентай бір қасық, иә? Ас қасық бір қасық салам. Ой, шай қасық дейміз. Иә, шай қасықпын. Бетіне көкшенің бетіне жағу үшін сарыуызын алып қаламыз. Саламыз құмғанымызды, құм шекер. Сосын қасықпен тұз салып жібереміз. Қанша қасық? Бір қасық, иә? Бір қасық. Енді жұмыртқасын қосыңыз. Жақсы Бекзада ханым. Міне қосты. Енді нан содысын. Дрожж дейміз. Жаңағы алдын ала жасап қойған дрожж, қантымыз, ұнымыз енді қосамыз. Енді араластырамыз, иә? Және саламыз. Енді разликительні ұнның үстіне саламыз. Бәрін ба? Жоқ. Разрыхлитель саламыз. Қазір мен ашып беремін сізге, әкеңіз. Сосын ванилин саламыз. Себебі ұнмен салудың бұның өзінің несі бар. Жақсы көтеріледі ұнмен болса. Ұнмен салу керек, е? Ұнға. Ванилинді енді иісін, дәмін келтіру үшін.
Достар, асқабақты алдын ала буға қайнатып алдық, ездік. Жалпы бұл асқабақты негізі ұнға дейін қосып араластырып алу керек еді. Бірақ біздің асқабақ қайнап жатқандықтан біз оны салып алдық. Бірақ ештеңе етпейді. Қазір осының үстінен салып араластырамыз. Мам?